Сәлем қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Сіздермен бірге мен Айна ханым. Мен бүгінгі тақырыпта жалпы қыз баланың жалпы жат жұртқа кетіп бара жатқан кезде, ұзатылып жатқан кезде, ағайын туысының, тума туысының төркінінің қызға артыңа қарама деп айтуының себептерін, салдарларын, жаңағы соның жалпы айтылу, шығу түп төркінін айтқым келеді. Жалпы қазіргі қоғамда, қазіргі кезде көп жастарымыз, нелеріміз просто ұзатылып жатқан күні ғана мойныңды бұрып, артыңа қарамау керек деп түсінеді екен. Жоқ, ол ондай емес. Бұл үлкен терең мағынасында жалпы қыз бала ұзатылып кеткеннен кейін еліне, жұртына, алаңдап төркініне, артында қалған ағайын туысына қайта жалтақтамасын, қарайламасын деген әдет ғұрыптан шыққан екен. Өйткені білесіздер, қыз бала төркінінде жай ғана қонақ, ал барған жерінде нағыз еліне, нағыз өзінің ауылына, өзінің еліне барады. Сол елдің азаматы, сол елдің, сол әулеттің бір үлкен мүшесі болып қалыптасады. Ертең болашақта сол елдің ұрпағын жалғастыратын үлкен бір анаға айналады деуге болады. Ал сол елге бара жатқан кезде, жас келін барған кезде, жаңағы төркінде болып жатқан неше түрлі проблемаларға, әрбір ұсақ түйек іске араласа беретін болса, жаңағы ол әулеттегі тірлігінің бәрі қалады. Жаман атты болады. Соның барлығын қазақ біліп, жаңағы солай айтқан екен. Сондықтан қыздарымызға жалпы көп ауыртпалық салмау керек. Қыздың артынан алаңдатпау керек. Барған жерінде баға ашылсын дейтін болса, қыз балаға жалпы төркінде болып жатқан көп іске беталды араласуға болмайды. Өйткені сол жақтағы энергияның барлығы соғылып, жаңағы жас келіннің ажары кетіп, энергиясы құрып, көңіл күйі түсіп, ылғи да есі, ойы, несі барлығы төркін жағында болғандықтан, барған еріне де, барған еліне де ол әйел энергия сыйлай алмайды, күш қуат сыйлай алмайды. Және ғылыми тұрғыда айтқан кезде әйел өзіне қарай алмай қалады. Өйткені уже қыз баласы жалпы уже бір проблеманы, нені уайымдаған кезде тез түсіп кетеді. Уайымға тез түседі. Бәрібір ол шыққан жерінің ойламай тұрмайды, ойлайды. Ал оның араластырған сайын, қыздың мойнына одан артық жүк салған сайын, барған елінің жүгі бар, өз елінің жүгі бар, төркінінің жүгі бар. Сондықтан ол әйел қирайды. Ерінің алдында да бағасы түседі. Жәнегі жалтақ етіп, жалтақтап жүргендіктен өзінің ажары да кетеді. Ал ол өзінен жаңағы мықты қазіргі заманда дәлелдеп жатыр, психологтардың бәрі ерін шабыттандыра алмаған, өзіне қарай алмаған, өзіне көңіл күйін көтере алмаған әйелден жалпы жақсы ұрпақта туылмайды екен. Жақсы ұрпақ туылмағаннан кейін ол болашақта жаңағы жақсы ана, жақсы ене де бола алмайды деген сөз. Сондықтан осыны қазақ білгендігінен уже ұзатылып жатқан күннен бастап, қарғам, ботам, құлыным, біз сені әлпештеп өсірдік, енді артыңа қарама, барған жеріңді бақытты ет деп айтатыны осыдан екен. Сондықтан осыны тереңірек түсініп алыңыздар. Кім осыны түсінген болса, осы өте үлкен құнды ақпарат, құнды мәлімет. Сондықтан барған жерлеріңізде бақытты болыңыздар, бай қуатты болыңыздар. Бұл қарамай кет деген нәрсе емес. Қыз баланың жүрегінде, қыздың түпкі жүрегінің түбінде бәрібір төркіні тұрады, бәрібір әке-шешесі тұрады, бәрібір тума туысы тұрады. Қыз деген жалпы жан жақты ойлап жүретін, сондай бір мейірім, жүрегіне мейірім тұнған. Ал қыз барған жерінде бақытты болатын болса, барған елінде бақытты болатын болса, қыз көркейіп жүретін болса, қыз құлпырып жүретін болса, үш елі бірдей бақытты болады екен. Оның ағайын туысы, бауырлары, барған кезде аунап-қунап жататын ағайын туысы, төркініне келгенде, құлпырып жүрген қызын көргенде, жалпы үш ел қатарынан бақытты болады екен. Өз жұрты, нағашы жұрты және төркіні. Сондықтан қыздар, жандарым, барған жерлеріңізде бақытты болу үшін ең бірінші жалпы Алладан кейін кімге сәжде жасауды бұйыратын болсам, еріңе сәжде жасауды бұйыратын едім деген екен. Сондықтан
ерлеріңізді сыйлаңыздар, барған елдеріңізге бақытты болу үшін, қайта-қайта кетіп қалған төркіндеріңізге барлық іс-әрекетіне тұмсықтарыңызды тыға бермеңіздер. Өйткені ол жақта да ел бар. Сіздің төркініңізге келген келіндер бар. Сіздің төркініңізде інілеріңіз бар, әкеңіз бар, шешеңіз бар, әпкеңіз бар. Алла тағала о бастан сізді жат-жұрттық қылдырып жаратып қойғандықтан, сіз сол жат елдің, жат жұрттың, барған еліңіздің ендігі ең мықты мүшесісіз. Сол елде мықты болатын болсаңыз, сол елде беделді болатын болсаңыз, сол елде мықты ұрпақ тәрбиелейтін болсаңыз, міне сіздің мәртебеңіздің асқаны. Сіздің әкеңіз бен анаңыздың армандаған абыройлы ата-ана болғандығының белгісі осы. Сондықтан атыңызды шығарғыңыз келмесе, тегіңізге, шыққан жеріңізге кір келтіргіңіз келмейтін болса, жандарым, сіңілдерім, мені тыңдап отырғандар, жалпы барған жерлеріңіздің бағын ашыңыздар, бақытты болыңыздар, қол бұрып жүріңіздер, күліп жүріңіздер. Артыңызда қалған еліңізге мойныңызды бұрып, қайта-қайта тірлігіне тұмсығыңызды сұға бермеңіз. Өйткені қыз бала өзі кетіп қалғаннан кейін төркіннің жұмысына, шаруасына араласа бергеннен қадірі кетеді негізі. Сондықтан бұның барлығы, мен аспаннан алып отырған жоқпын, бұның барлығын өмірдің жолында көрген, жалпы өмір жолының үйреткен тәжірибелерден алып отырмын. Жалпы барлықтарыңызға бақытты болуды тілеймін, жандарым. Дұрыс өмір сүріңіздер, ерлеріңіздің атын, еріңізді бай қуатты қылдыратын кісісіз. Сондықтан сіз бақытты болсаңыз, барлық ел бақытты болады.